Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы үш өлшемдік кеңістікте объектілерді тұрғызу. Дәріс мақсаты автокад жүйесіндегі объектілердің үш өлшемді моделін тұрғызу туралы ақпарат беру. Дәріс жоспары. Бірінші, үш өлшемді объектілер туралы. Екінші, параллелепипед тұрғызу. Үшінші, цилиндр тұрғызу. Төртінші, конус тұрғызу. Үш өлшемді объектілер. Автокад жүйесінде 3D модельдеу, құрылыс және архитектура, машина жасау, геология, геодезия басқа да салаларда кеңінен қолданылады. Жүйеде базалық үш өлшемді объектілерді оңай жасақтау мүмкіндіктері қарастырылған. Үш өлшемді объектілерді параллелепипед, цилиндр, сфера, конус, пирамида және басқа да объектілердің үш өлшемді модель жасақтағаннан кейін жазық және изометриялық түрлерін алуға, модельді бояуға және басқа да редакторлар, мысалы, үш орбита командасын қолданып, көру нүктесін өзгерте отырып, модельді айналдыруға, үш өлшемді модельдің үздіксіз айналу режимін анықтауға болады. Логикалық операцияларды пайдаланып, оларды біріктіру, бірінен бірі алып тастау, қиылыстыру жолымен күрделі кеңістік денелерін тұрғызуға болады. Автокадта 3D модельдеу жұмыс кеңістігін ауыстырудан, изометрия таңдаудан басталады. Үш өлшемді объектілерді тұрғызу үшін үш өлшемді кеңістікті таңдау қажет. Үш өлшемді кеңістікті таңдау үшін жұмыс кеңістігін 3D модельдеу кеңістігіне ауыстыру қажет. Сол кезде құралдар саймайдар панелінде 3D объектілермен жұмыс жасауға арналған панелдер, командалар пайда болады. Бастапқы жағдайда координаты осьтерінен Z өсі көрінбеуі мүмкін, себебі Z өсі бізге тура бағытталып тұрады. Бұл жағдайда 3D орбита командасын қосу қажет. Үш өлшемді объектілерді тұрғызу үшін главная мәзірінен моделирование бөліміндегі объектілер палитрасы. Модельдеу құралдар тақтасы. Автокадта базалық үшті формуларды оңай жасақтау үшін арналған тақта. Бұл құралдар тақтасында орналасқан командаларды үш топқа бөлуге болады. Бірінші тобына негізгі үшті формуларды тұрғызу үшін арналады. Параллелепипед, конус, цилиндр және басқа да объектілерді тұрғызу үшін. Екінші бөлімін редакторлеу командаларына қысу, созу, ығысу, айналдыру сияқты командаларға арналған. Үшінші бөлімі логикалық операциялар жасауға, яғни біріктіру, бірінен бірін азайту, қиылысу сияқты операцияларды жасауға мүмкіндік береді. Автокад редакторында үш түрлі базалық типтегі модельдер құрылады. Каркасты, беттік, қатты денелі модельдерді жасақтауға болады. Үш өлшемді модельдерді тұрғызуды қарастырайық. Бірінші, параллелепипед. Автокадта қатты денелі параллелепипед салу үшін арнайы ящик командасы қолданылады. Бұл команданы келесі жолдармен шақыруға болады. Бірінші, моделирование аспаптар панелінен команда пиктограммасын таңдауға болады. Немесе командалық жолда ящик немесе бокс сөзін енгізуге болады. Командалық жолда ящик сұранысы пайда болғаннан кейін командалық жолға ящик бұйрығы берілгеннен кейін келесі сұраныста параллелепипедтің бірінші бұрышының
координаталар нүктелерін көрсету сұралады. Келесі сұраныста параллелепипедтің қарама-қарсы бұрыштарының координаталарын көрсету сұралады. Координата енгізілгеннен кейін параллелепипедтің каркасты моделі тұрғызылады. Тұрғызылған параллелепипедтің түсін бояп көрсету үшін вид мәзірінің визуальная стиль бөлімінен концептуальный командасының көмегімен көрсетуге болады. Жоғарыда берілген бұйрықтардың ішінен байқағандарыңыздай параллелепипедті құру бұйрығының параметрлері центр, куб, ұзындық болды. Осы параметрлерге тоқталып кетейік. Центрлі параллелепипед орталық нүктесі арқылы жасалады. Куб параметрі бойынша барлық қырларының ұзындығы бірдей куб жасалады. Ұзындық параметрі бойынша ұзындығы, ені, биіктігі берілген параллелепипед жасалады. Екінші цилиндр тұрғызу. Автокатта цилиндрді салу үшін арнайы цилиндр командасы қолданылады. Бұл команданы келесі әдістермен шақыруға болады. Бірінші, моделирование аспаптар панеліне команда пиктограммасын таңдауға болады. Екінші, командалық жолда цилиндр сөзін енгізуге болады. Цилиндр. Командалық жолға цилиндр бұйрығы енгізілгеннен кейін келесі сұраныста цилиндр табанының центрлік нүктесінің координатасын көрсету сұралады. Центр берілгеннен кейін цилиндр табанының радиусын енгізу сұранысы пайда болады. Радиусты енгіземіз, немесе диаметр мәнін енгізуге болады. Диаметр мәнін енгізу үшін алдымен пернетақтадан Д әрпін теріп, содан соң диаметр мәнін енгізу керек. Келесі сұраныста цилиндрдің биіктігін енгізу сұранысы пайда болады. Биіктік енгізілгеннен кейін команда жұмысын аяқтайды. Жоғарыда көрсетілген бұйрықтардан цилиндр бұйрығының опцияларын байқадық. Онда екі нүкте опциясы берілді. Бұл опция бойынша биіктікті екі нүкте арқылы беруге болады. Екі нүктенің арасында қашықтықты жүйе биіктік ретінде қабылдайды. Келесі опция. Осының соңғы нүктесі. Бұл параметр бойынша цилиндр осының екінші шеткі нүктесін таңдау керек. Бұл нүкте цилиндр төбесінің центрі болып табылады және үш өлшемді кеңістіктің кез келген нүктесінде болуы мүмкін. Осының шеткі нүктесі цилиндрдің биіктігі немесе цилиндрдің бағытын анықтайды. Келесі опция үш нүкте. Бұл опция бойынша цилиндр табаны шеңберінің ұзындығын және цилиндрдің базалық жазықтығын үш нүктемен анықтайды. Келесі опция ККР опциясы. Цилиндр табанының шеңберін берілген радиуспен және екі объектіге жанама етіп салуға мүмкіндік береді. Эллиптикалық опция. Табаны эллипс болып келетін цилиндрді салуға мүмкіндік береді. Бұл опцияны таңдағанда алдымен эллипстің бірінші осының шеткі нүктесін сұрайды, немесе эллипс центрін енгізуді сұрайды.
нүктені енгізгеннен кейін компьютердің сұрауларына жауап ретінде бірінші осьтің екінші шеткі нүктесін, содан соң екінші осьтің шеткі нүктесін енгізу керек. Келесі объекті конус. Автокадта конусты тұрғызу үшін арнайы конус командасы бар. Бұл команданы келесі әдістермен шақыруға болады. Бірінші, моделирование аспаптар панелінен команда пиктограммасын таңдауға болады. Екінші, командалық жолға конус сөзін енгізуге болады. Конус. Командалық жолда конус бұйрығы енгізілгеннен кейін келесі сұраныста конус табанының центрінің координатасын енгізу сұралады. Центр координатасы енгізілгеннен кейін программа конус табаны шеңберінің радиусын немесе диаметрін сұрайды. Радиус немесе диаметр мәні енгізілген соң конустың биіктігін енгізу сұранысы пайда болады. Сонымен конусты радиусы және биіктігін көрсету арқылы осылай тұрғызуға болады. Соңғы сұраныста конустың биіктігін немесе оның төбесінің координаталар енгізуге болады. Төбесінің координатасын енгізген кезде конустың биіктігін анықтап қана қоймай, конусты үш өлшемді кеңістікке қалауымызша бағыттауға болады. Жоғарыдағы сұраныстағы келтірілген опцияларға тоқталып кетейік. Үшті опциясы. Конус табаны шеңберінің ұзындығын және конустың базалық жазықтығын үш нүктемен анықтайды. ККР конус табанының шеңберін берілген радиуспен және екі объектіге жанама етіп салуға мүмкіндік береді. Эллиптикалық опция табаны эллипс болып келетін конус салуға мүмкіндік береді. Бұл опцияны таңдағанда алдымен эллипстің бірінші осьінің шеткі нүктесін сұрайды, немесе эллипс центрін енгізуді сұрайды. Нүктені енгізгеннен кейін компьютердің сұрауларына жауап ретінде бірінші осьтің екінші шеткі нүктесін, содан соң екінші осьтің шеткі нүктесін енгізу керек. Одан кейін конустың биіктігін енгізіп команданы аяқтаймыз. Жоғарыда айтылған тәсілдің бәрінде конус биіктігін енгізетін кезде конустың үстіңгі табанының радиусын енгізуге болады. Бұл қиық конусты салуға мүмкіндік береді. Осымен бүгінгі дәрісімізді аяқтаймыз. Тыңдағандарыңызға рахмет.